Семей қаласында жаңа балабақша ашылды. Мемлекет пен жеке меншік арасындағы әріптестік байланыс шеңберінде салынған бөбекшай 100 орынға лайықталған. Жалпы Семей өңірінде мектеп жасына дейінгі 37 мың бүлдіршін бар. Оның 10 мыңнан астамы балабақшамен қамтылса, 11 мыңға жуығы кезекте тұр. Аймақтағы 32 бөбекжайдың тең жартысы жеке меншік еншісінде. Мектепке дейінгі білім ұйымдары зерек бала әдістемелік бағдарламасы аясында өскелең ұрпаққа саналы тәрбие беруде. Жыл аяғына дейін тағы 3 балабақша ашылады деп жоспарлануда. Нәтижесінде 300-ден астам бүлдіршін бөбекжайға бару мүмкіндігін алады.